Номері 7-ші дәріс. Тақырыбы – көріністер. Жоспары – бірінші көріністер ұғымы, екінші көріністі құру және жою. Көрініс ұғымы – көрініс, қараулар, бұл өздігінен жоқ виртуалды кесе, бірақ пайдаланушы үшін ол бар сияқты көрінеді. Қарауларға өзінің физикалық сақталған деректерімен қолдау көрсетілмейді. Оның орнына кесте каталогында басқа кестелердің қандай бағандары мен жолдарынан жасалуы керектігін айтатын анықтама сақталады. Көрініс механизмі View SQL тіліндегі қуатты құрал болып табылады. Ол мәліметтер қорының нақты құрылымын кейбір пайдаланушылардан мәліметтер қорын көріністі анықтау арқылы жасыруға мүмкіндік береді. Ол нақтысында мәліметтер қорында аталған бағандар мен сақталған қандай да бір сұраныс. Ал ол пайдалану үшін базалық мәліметтер қоры кестесінен айырмашылығы жоқ болады. Кез келген іске асыру көрініс арқылы анықталған ұсынылған кестенің күйі базалық кестелердің күйіне сәйкес болуына кепілдік беруі керек. Қарау view жазбаларын оған select операторы арқылы таңдалған логикалық кесте болады. Қараудың артықшылығы селек операторын қайта орындамай-ақ жазбаларды бір рет таңдауға және оларды болашақта пайдалануға болады. Бұл бірдей сұраныстарды жиі орындауда әсіресе онда күрделі іріктеу шарттары жүзеге асырылғанда тиімді. Кейде қарауды көрініс деп те атайды. Көріністі құру және жою. Көріністі құру Great View қарау аты, бағандар тізімі, as, select операторы, with, check, option. Құрылғаннан кейін қараудың атауы физикалық кестенің атауы ретінде пайдаланылуы мүмкін. Қарау бағандарының құрамы қарау атауынан кейінгі тізімді анықтайды. Егер бағандар тізімі көрсетілмесе, онда қарауға select операторында көрсетілген кестелердің барлық бағандары мен кестелері таңдалады. Select операторы әдеттегі жолмен жасалады. Баған құрамында екі бағанның нәтижелерін біріктіретін өрнектің негізінде бір немесе бірнеше баған болуы мүмкін. Өрнекті бір мәнді қайтаруы тиіс және де массивті элементтер массивін қайтаруға болмайды. Өрнектің мәнінде қолданылатын кез келген бағандар өрнек анықталмас бұрын болуы керек. Қарау өңделетін, өзгеретін немесе өңделмейтін болуы мүмкін. Қарау жазбаларын өзгерту, жою және қосу үшін кем дегенде мынандай шарттар орындалуы керек. Қарауда тек қана бір кестеден жазбалар таңдалады. Қарауда кестедегі нот 0 шектеуі бар бағандардың бәрі қамтылған. Select операторында статистикалық функциялар, сақталынды процедуралар, пайдаланушылық функциялар, distinct сипаттаушы, having операнды сондай-ақ кесте біріктірулері қолданылмаған. Қарауды өңдеуге арналған with, check, option операнды select операторында берілген таңдау шарттарын қанағаттандырмайтын жазбаларды қосуға тыйым салады. Бірінші мысал. Мысалы пайдаланушыға дерекқордағы жаңа кесте ретінде қарастыруға болатын Лондон сатушылар көрінісін жасаймыз. Оның жасалу синтаксисі мына жерде көрсетілген. Енді бізде Лондон продавси деп аталатын көрініс бар. Бұл көріністі кез келген басқа кесте сияқты пайдалануға болады. Ол сұралуы, өзгеруі, жойылуы және басқа кестелермен және көріністермен біріктірілуі мүмкін. Бұл көрініске сұраныс жасау үшін select жұлдызша from London продавцы, яғни from-нан кейін көріністің аты, select-тен кейін жұлдызша, яғни бүкіл өрістер көрсетіледі дегенді білдіреді. Жұлдызша барлық өрістер дегенді білдіреді. Екінші мысал. Келесі көрініс бағалаудың әрбір деңгейінде тапсырыс беруші саны туралы мәліметтерді қамтиды. Ол мына жерде жазылған.
Үшінші мысал. Компания кез келген күнге жоғары тапсырыс пен тапсырыс берушілері бар сатушылар үшін сыйақы береді делік. Бұл ақпаратты көрініс көмегімен бақылауға болады. Ол көріністің жазылу түрі коды мына жерде келтірілген. Өзгертілетін көріністер. Қарапайым көріністер автоматты түрде өзгереді. Жүйе, insert, update және delete командаларын әдеттегі кесте сияқты осындай көрініспен де орындауға мүмкіндік береді. Егер барлық келесі шарттар бір уақытта қанағаттандырылса, көрініс автоматты түрде өзгереді. Көріністі анықтайтын сұраныстағы from тізімінде дәл бір элемент болу керек және ол кесте немесе басқа өзгеретін көрініс болуы керек. Destiny кілт сөзі таңдау тізімінде көрсетілмейді. Таңдау тізіміндегі әрбір арифметикалық өрнек бағанның бір сипаттамасы болып табылады. Және де бір баған сипаттамасы бірден артық болмайды. Агрегаттық функциялар мен өрнектер болмауы керек. OE бөлімінің таңдау шартында ішкі сұраныстар пайдаланылмайды. Кесте өрнегінде group by және having бөлімдері болмайды. Осылайша тек өзгертпелі көріністер мен тек оқуға арналған көріністер ғана болуы мүмкін. Олар тек select командасында пайдалануға рұқсат етіледі. Көріністерді пайдаланып, күрделі сұраныстар кітапханасын жасап, сақталған көрініспен кеселер түрінде жұмыс жасауға болады. Барлық кеседе жұтылған деректер өзгертілген көрініске қосылатын жағдай болуы мүмкін. Төртінші мысал, мынандай көріністі қарастырамыз. Ол мына жерде жазылып тұр. Бұл өзгеретін көрініс. Ол кестеде белгілі бір жолдар мен бағандарға қол жетімділікті шектейді. Келесі жолға insert кірістіруді қарастырайық. Insert into rating values 2000 жақшаның ішінде 2018 үтір 200. Бұл көріністе insert рұқсат етілген команда. Жол тапсырыс берушілер кестесіндегі рейтинг көрініс көмегімен қойылады. Дегенмен ол пайда болған кезде ол көріністен жоғалады. Өйткені бағалау құны 300-ге тең емес. Бұл қарапайым мәселе. Пайдаланушы жолды енгізіп, оны көре алмауын және де оны жоя алмайтынын түсінбейді. Көрініс анықтамасында with, check, option сөйлемі көмегімен осы түрдегі түрлендірулерден сақтануға болады. 5-ші мысал. 4-ші мысалдағы командаға келесі сөйлемді қосамыз. With check option деген сөйлемді қосып тұр 4-ші мысалға. Жоғарыдағы кірістіруді қабылданбайды. Көрініс анықтамасында with check option талаптары өзгертілетін ұсынылатын кесте анықталған жағдайда ғана мағынасы бар. Көріністі өшіретін команда drop view көрініс аты. Қорытындылай келе, бұл дәрісте көрініс ұғымы туралы мағлұмат берілді. Көрінісінің түрлері және олардың қызметтері, оларды жасайтын және жоятын командалар туралы баяндалды. Дәрістің соңында бақылау сұрақтары келтірілген. Осымен дәрісіміз аяқталды.